1937 жылдың 11 тамыз күні Ілияс қамауға алынып, бір жыл абақтыда азапталады. 1938 жылдың 26 ақпан күні халық жау деген жаламенен ату жазасына кесіледі. Сот үкімі небәрі 17 минутта орындалған еді. Ал ақынның атақты құлагер поэмасының қол жазбасы жоғалып, социалистік Қазақстанның Ілиястың поэмасы шыққан нөмірлері де жойылып кетеді. Осылайша құлагер екінші рет мерт болды. Бұл ой тоған Ақсу өзені осы тұстан бастап Балқашқа қарай бет түзейді. Матай құмы да осы жерден басталады. Ақынның өзі айтқандай, жылқы жылы 1894 жылы осы ауылда Қызыр Ілияс дүние есігін ашады. Есімін Қобызшы Мұлықбай шалдың өзі қойған. Тұрған жеріміз осы. Ілиястың әкелері Жансүгір, Берсүгірдің осы жер қыстауы. Мына біздің тұрған жеріміз кіндік төбе дейді. Ілиястың кіндігін Молықбай Қобызшы кіндігін кесіп осы жерде осы төбеге көмген екен. Төбенің негізгі атауы қоңыр ғой, қоңыр төбе дейді. Бірақ Ілиястың кіндігі кесілгенге байланысты кейінгі аты кіндік қоңыр болып сөйтіп аталып кеткені сол. Боз дала құлақ құм, оларда қақ айыра аққан иір өзен. Өзен өлкесі түлкі жын құлақ қамыс, тал, жыңғыл, жиде. Қыры теріскен қара жусан, ойы іши ұсақ құрақ. Құмы сағыр селеу қылша, қырда құм ішінде өлкеде өзен бойында шоқ-шоқ қыстау. Шошайта үйген қамыс, сарғайған мая. Міне, менің жерім. Бұл Жоңғар Алатауынан аққан Балқашқа құятын Ақсу өзенінің бойы. Ілияс Жансүгіров. Ілияс Жетісудың Ақсу өңіріндегі 4-ші ауылда дүниеге келген. Ақын өзінің өмір баянында да солай көрсетеді. Міне, осы өлке, осы жерде ақынның алғашқы қадамдары жасалды. Совет үкіметі орнаған кезде бұл жер жаңалық деп өзгертіледі. Бір қызығы, ақынның сүйегі жатқан жерде жаңалық Алматы іргесіндегі елді мекен. Ілияс өскен ортада есімдері аңызға айналған, тіпті халық сүйіп, өркендеп берге дейін жеткізген өнерлі небір тұлғалар болған. Ілиястың өзі мысалы тірісінде ескерткіш қояр едім деген Тайкөт Ағанасұлы, Толғанбай ақын түбекті жеңген. Толғанбайдың батасын алған Бекетбай ақын, Шөмшетайұлы, Қобызшы Молықбай, Ақынсара осы Ілиясты еліктеткен өнерге жеткізген осылардың шеберлігіменен жаңағы өркендеген өнері ғой. 1899 жылы Жетісуда алғаш рет мектеп ашылады. Оның негізін қалаған атақты маманның ұлдары Есенқұл, Тұрысбек, Сейітбаттал. Сол маманя мектебінде Ілияс Жансүгіров білім алған. Байдың жүйріктеріне қызығып, шабандоз болып бәйгеге шапты деген ел ішінде сөздер де бар. Оны
жоққа шығаратындар да жоқ емес. Алайда көшпелі өмірдің салтын көрген ақынның жылқы малына қызықпауы мүмкін емес. Қарағаштағы Маманя мектебінде талабы зор жас ұзақ оқи алмады. Аз уақыт қана білім алып, оқудан кетуге мәжбүр болады. Оның әр түрлі себебі бар еді. Қалай болғанда да осы олқылық ақынға маза берген жоқ. Тынымсыз ізденді, тоқтаусыз талаптанды. Құлагердей жарауды ойлады. Мұнда бір ай жарымдай ақ оқыдым. Тұрған орным келіспей, ауырып ауылға кеттім. Матайдан шыққан бір қатар оқыған жігіттер осылардың мектебінен шықты. Бірақ мен оқи алғаным жоқ. Ілияс Жансүгіров, өмір баяным. Ілиястың шығармашылығына әсер еткендердің бірі жерлесі қазақ елінің уставын жазған Барлыбек Сыртанов. Кейін ол устав алаштықтардың басты құжатына айналады. Сол Барлыбектің баласы Абдулқадыр Сыртанов 1913 жылы Ілиястың үйлеріне келгенін жазады. Жансүгіровті әнші жігіт деп сипаттайды. Әкем Барлыбек Ілиясқа араб ғарпымен жазылған қазақ кітаптарын беріп, Европа орыс ақындары жайлы әңгімеледі дейді. Ілияс өзі атпегілік қасиеті болған. Бала кезінде мынау Алакөл ауданы бар ғой. Сол Алакөл ауданында үлкен бір ас берілген екен. Сүлеймен деген би болған екен. Сол Сүлейменнің асына осы мына Матай елінен, Матай жерінен сол жаққа кәдімгі бала кезінде сол атқа мініп бәйге қатысқан екен. Ілияс палуан болған адам ма? Күрескен. Олжабай деген бір жазбасы бар, архивте жатыр ма? Кім? Олжабай жетім бала. Олжабай екеуі күресіп палуан да болған. Ал енді бәйгеге шапты. Ілияс деген сөз бұл жалған. Ол ешбір біздің шалдардың дерегінде жоқ. Анасынан 4 жасында айырылып, әкесі Жансүгірдің тәрбиесінде болған Ілияс жастайынан жар дастандарды жаттап өседі. Ел ішіндегі ескі аңыз әңгімелерге де құлақ түре жүреді. 1870 жылдары Жетісу даласының төсін дүбірлеткен қасқат деген жүйріктің даңқы басылмай тұрған шақта сол сәйгүлікті жарғып айтысады екен. Қырақсуда қасқат деген жер сол жүйріктің атымен аталған. Енді Ілиястың заманында жүйрік аттар болды ғой. Мысалы жаңағы Молықбайдың торысы. Жорғадан бәйге бермеген. Ол торыны Ілекен көрген. Бәйтілеудің қасқаты. Тай кезінде аттан келген. Сұр киік деген болған. Тай кезінде атқа қосқан, аттан бірінші келген жайлы. Ол кезде Ақсуға тек Бәйтілеудің қасқатын ғана емес, құлагердің де аңызы жеткен. Құласын жоқтаған ақан әні де Жетісу жұртына таныс еді. Тіпті ел ішінде соқыр ақын атанған Бекетбай ақын Сағынай асын, құлагердің өлімін, Батыраштың қиянатын өзінше жырлаған. Ілияс ең алғаш құлагерді Бекетбайдан естейді. Ілиястың ақын жүрегін толқытқан теңдессіз жүйріктің тағдыры ғана ма? Әрине жоқ. Қазақ даласын әнімен тербеп, жырымен жаңғыртқан ақан серінің болмысы, өмір салты, дегдар өнері Жансүгір баласының көңіліне ұялап, есінен шықпайды. Ілияс үшін ақан мен құлагердің бірінен бірінің айырмашылығы жоқ еді. Осы екеуінің қатарына өзін де тұрғызғысы келді. Ол да өзінің ақын екенін, жүйрік екенін сезді. Құлагер мен ақан егіз сияқты. Ілияс қайдан естіді деген сұраққа былай. Ілияс жас кезінен өзінің өмірбаяны дегенде жазады. Аталардың, аналардың сөзін ескеріп өстім. Құлағыма жаттап өстім, жұмбақтарын, өлеңдерін жатша айтып өстім дейді. Құлагерді дейді. Бекетбай ақын сұңқылдатып айтқанда, ел бір-бірімен көрісіп, бір-бірімен көңіл қосып, түйісіп, сыңқылдағандай күй кешеді дейді. Құлагерді ол айтқанда, жүйрік айт, жүйткігендей болады дейді. Ал енді үні домбыраға қосылмай тұрғанда, домбыраның дауысы адамды тебірентіп, небір күйге ұластырады. Ел бірге сыңсып, бірге жылайды дейді. Ілияс Ақсудан ұзаған сайын құлагер ат оның алдынан шыға береді. Бала күнгі қиялында қауышқан ақанның бараны ақынның есіл дертіне айналады. Бұл поэзия құлагерінің жазу өнерінде
олы дүбір алдындағы күй еді. Жүйрік ат, берем мылтық, ұшқыр құс ұстаған ақанның салтанаты ақынға шабыт береді. Ақан қайда болса, аңыз сонда дейтін Мағжан. Бұл Мағжан айтты демесеңіз, ақын жүректің бәрі сезетін күй еді. Ақан романтикасы Ілияс кеудесіне мәңгілікке ұя салған болатын. Құлагерді естігенен кейін, барлық ел құлагерді салғаннан кейін, Ілияс соған қызығады ғой. Бұл болған оқиға ма, болмаған оқиға ма, ол кезде аңыз ба, тәпіштеп түбіне жетпей жүреді. Содан ілекең 30 жылдары ма Семейге барады ғой. Семейге барып, Қалибек Қуанышбаев соғысы жолығып, соғысы құлагерді салады. Бұл Бекетбайдан естігені бар, Қалибек Қуанышбаевтан естігені бар. Бұның жаны түрлігіп, тіріліп, құлагер поэмасына жазуға бет бұрады ғой сүйсін. Соң бұл арқаға да барады. Ілиястың жүйрік жайлы ұлы дастанның бастауы Абай. Олай дейтініміз ауыз әдебиетімен сусындап, сол дәстүрде қалам тербеген өнерпазға Абай әсер етеді. Хәкім өлеңімен алғаш 1914 жылы танысқан Ілияс шын поэзияны түсінеді. Ақсу қаласындағы Қыли мектебінде бірге оқыған Қарабайұлы Сот деген досынан Абайдың 1909 жылы шыққан кітабын бір сомға сатып алады. Кейін Ахметтің Қазақтың бас ақыны атты мақаласын оқығанда ақынға деген іңкәрлігі еселене, өлеңге Абай талабы арқылы ден қояды. 1934 жылы Мәскеуде кеңес үкіметінің үлкен жаршылар пленумы болды. Сол пленумға бұл кісі Қазақстан жерінен Сәкен Сейфуллинді, Бейімбет Майлинді, Ғабит Мүсіреповті шақырған екен сол пленумға. Сол пленумға барады, осы Фатима Ғабитова мен де барам деп айтады екен, барам келеді, көрім келеді деп. Жолдасының көңілін қалдырмай осы Мәскеуге барып, ал Мәскеуден Горкиймен кездесіп, жердегі ұлы ақын жазушылармен кездескеннен кейін кері қайтқан уақытында бұл кісі Сәкенге айтады екен, Сәкен, осы сенің елің, сенің жерің осы жер ғой. Ақан серіні естігесің, білесің, тағдырын білесің, айныштатын, құлагер туралы білесің, сен маған жол басшым бастап бар. Сәкеннің рұқсатын алғаннан кейін осы Мәскеуден кері қайтқан уақытында Қазан қаласында, Татарстанда өзінің жолдасы Фатима Ғабитовнаны қалдырып Қазан қаласында, содан кейін ары қарай автомобиль жолдары бар, пойыз бар, ат бар, сонымен сол жаққа арқа жерін, көкшетау жерін осы Ілияс екеуі, Сәкен екеуі аралайды. Сонда аралаған уақытында осы құлагердің мерт болған жері, Сағынайдың болған асы жері, сол жердегі ел халық көнекөз қариялар бар, сол жерге барып соның барлығын естиді дағы, осының барлығын жол-жолдар есебінде жазып отырады да. Содан кейін осы оқиғаның бәрін жинақтай келе бұл кісі поэманы, құлагер поэмасын жазуға кіріседі. Ілияс өмір сүрген тарихи кезеңде қазақ әдебиетін жаңа сапаға көтеру талабы тұрды. Алғашқы роман, алғашқы фельетон, алғашқы пьесалар жазылып жатты. Епіс пенен батырлар жырына қанып өскен оқырманға поэмасында эпикалық жанрдағы жаңа туындылар қажет еді. Түрлі терең тақырыптарды қамту үшін ұзақ өлең формасындағы туынды жазу тарихи қажеттілік болатын. Күйге байланысты Ілияс Жансүгіров айтады, мен осы Бозінген күйін тартқан Молықбай шалды дейді, әлемнің әуеніне айырбастамас едім дейді. Әлемнің әуені деп нені айтып отыр Ілияс Жансүгіров? Бұл сол кездегі мынау кең тараған интернационал гимн айтып отыр. Ілияс Жансүгіров табалдырық платформасындағы жазушылар қатарында, яғни социалистік реализмді, мынау советтік реформаны, большевизм ұстанымын қабылдай алмағандығын. Бала күнінен ынтық болған құлагерді Ілияс 1936 жылы жариялайды. Ең алғаш бұл дастанды сол жылдың 4-ші қарашасында Қазақстан жазушылар одағында оқыған. Алғашқы тыңдаушылары Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Әбділда Тәжібаев, Тайыр Жароков, Қалмақан Әбдіқадыров. Поэма Социалдық Қазақстан газетінің 7 нөміріне және Қазақ әдебиеті газетінің 1 нөміріне шығады.
Кел, Асқаржан. Төрлет. Мен сен туралы Асқар ақын деген мақала жаздым. Оқыдың ба? Иә, оқыдым білеке. Кел, жайш. Оқысаң сол. Ал, келген жұмысыңды айт. Сізді құлагерді аяқтады деп естідік. Соға кел. Кім жіберді? Бейімбет Малин. Биағаң. Биағаң менің құрдасым. Иә. Өзіңіз туралы жиі айтып отырады Биағаң. Басшағыма құйыр. Құлагер құлап өлім аузында жатқан сәт ақан үшін өте қасіретті. Сол сәтті бейнелейтін көркем әрі зарлы бір ауыз теңеу таппай жүрмін. Құлагер ол қазақтың тағдыры. Азаттық аңсаған қазақтың тағдыры. Ал, Биағаңа сәлем айт. Өзіңде абай жүр. Заманның сұрқы жаман. Өзіңді сақта. Рахмет, ата. Аман болыңыз. Жақсы, бара ғой. Құлагер поэмасы туралы пікірлер 1937 жылдың басындағы жариялана бастайды. Социалистік Қазақстан газеті арнайы бір бет арнап поэма туралы пікірлерді ұйымдастырады. Ал Литературный Қазақстан журналының бірінші санында Темірғали Нұртазинның «Адам туралы поэма» деген мақаласы жарық көреді. Ілияс Жансүгіровтің «Дала», «Күйші», Құлагер поэмалары тұсында Қазақтың абайдан кейінгі поэзиясы абайдан кейінгі аса биік, ірі, сапа табады. Бұлардағы дүниелерді көрер көз, сезіну сыры, жалпы дүниетану қалпы, ақындық сыр, өмірге қараған көзқарас, барлығы да бұрынғы қазақ поэзиясы тудырмаған тың жаңалықтан қартады. Мұхтар Әуезов. Бейімбет, Сәкен, Ілияс үшеуінің достығы 20-шы ғасырдың басында ерекше достық болған. Бірін-бірі ғажап бағалаған. Бейімбеттің өлеңді Ілиясқа тапсырдың деген сөзі, Сәкеннің проза жазса Бейімбет жазсын деген сөзі олардан кейінгі Ғабит, Сәбит бастаған толқынға аңыздай тарайды. Ілияс Жансүгіровтің осы Құлагер поэмасы шыққан уақытында Сәкен Сейфуллин мен біз өлеңді қоямыз ғой деймін. Өйткені бізден осы Ілияс Жансүгіров көкшеден аспаратор дейді. Көкшеден аспарат деген сөзі ол кісінің Көкшетау өзінің елі, өзінің жұрты, өзінің туған жері болатын болса, Көкшетаудың осы өлеңі ерекше болғандығы, яғни үлкен баға бергендігі деп ойлаймыз. Сол жаңа келген уақытта ол кісі өлеңді қоюымыз керек деп Бейімбетке өзінің ой сырын айтады. Ол сонда осы Бейімбет Малинда осы өлеңді кішкене сыр қоятын сәттері, жолдары осы уақытта болады. Мұхтар Әуезов те өз басымыз кезінде прозаик бола тұра осы өлең құдіретіне үлкен мән береді дағы Ілияс Жансүгіровтің атақты Жетісу суреттеген өлеңін оқиды. Осы айтады, Ілияс Жансүгіров өлеңнің нағыз құдіретін білген екен, сезген екен. Ал енді осы кез келген ақын Ілияс Жансүгіровті жаза білсін дейді. Енді сол уақытта сол кезеңде жапчасы Ғабит Мүсірепов айтады, мен қазақ ақындарына
осы Ілияс Жансүгіров мықты ақын десем, басқа ақындар маған өкпелей қоймас деген ой пікірі осы уақытта айтылады. Ілияс құлагерді жазу үшін ел аралап, жер көріп жүргенде де өз ойларын айтып, Бейімбетке хат жазуын үзбеген. Екі дос творчестволық командировка алып, колхозды, ауылды аралап жүргенде де өздеріне қатты әсер еткен жағдайларды айтып, хат жазып тұратын. Өтебай Тұрманжановтың естелігінен. Қазақ қашан өзін еркін сезінеді? Қашан оның асында аты болса, қолында қару болса, содан кейін еркін болса, ол қазақ өзін бақытты сезінеді. Құлагер арқылы өзінің еркіндігінен, азаттығынан айырылған қазақтың сол кезде болмысын көрсетті деп ойлаймын. Құлагер поэмасы Ілиястың ақындық даңқын қазақ даласына кеңінен жайды. Бірақ ақын шығармашылық шарапатын ұзақ сезіне алмады. 1932 жылы 14 қаңтарда өткен өлкелік партияның 3-ші пленумында қаралған әдебиет мәселесі бойынша Қазақстанда байшыл, ұлтшыл әдебиетпен күрес жүріп жатқан еді. Оның салқыны Ілиясқа тимей қоймады. Ақын 1937 жылдың тамыз айының 11 күні ұсталып кетеді. Ол Иванов деген тергеушісіне хат жазады. Сонда айтады: "Мен мынау еркін өскен даланың адамымын. Мынау абақтының тамағы мен ауылға орындырды. Ет жеп, оның даланың қайран сүтін ішіп өскен қазақпын. Даланың қазақымын. Мынау тамағы маған тамақ емес. Маған мүмкін болса үйден тамақ алып күн көруге рұқсат беріңіз" деп жазады. Бұл әрине өте өкінішті нәрсе, өте ауыр жағдай. Ілияс қамауға алынған соң оның қолжазбалары мен кітаптары тәркіленеді. Басылым бетіне шыққан шығармалар жойылып, кітаптарына тыйым салына бастайды. 38 жылы 26 ақпанда екі адамның қолымен кеңес өкіметінің жоғарғы сотының 58-2, 58-8, 58-11 баптарына сәйкес жоғарғы өкім ату жазасына ілінді. 26 ақпан күні 38 жылы 37 адамның тізімінің қатарында 8-ші боп Ілияс Жансүгіров, 25-ші боп Бейімбет Малин, Жомарт Шаниндер атылып кетті. Жер болса қамас басқа жылы Ілияс бірқатар ақын жазушылармен ақталды. Оның жазғандары қайта жинақталып, өлмес мұраларының жарық көруіне мүмкіндік туады. Құлагер поэмасына ең алғаш Мұхтар Әуезов іздеу салады. Құлагер жоқ. Ұлы поэманың тағдырына барлығы алаңдай бастайды. Құлагер поэмасының 7-8 нөмірін атақты жазушылар одағында істейтін жазушы, балалар әдебиетінің негізін қалаушы Сапарғали Бегалин деген ағамыз осы 7-8 нөмірге шыққан газеталаттағы өзі оқиды екен де, керемете қызығады екен. Ал енді Ілияс Жансүгіров 1937 жылы 11 тамызда қамауға алынған уақытта маған да үлкен бір қауіп төнуі мүмкін деген оймен жастығының ішіне кәдімгі сөгіп, сол жерге осы бүкіл нөмірі соның ішіне тығып қояды. 1927 жылы 12 тамызда осы Ілияс Жансүгіров ақталғаннан кейін ғана осы газеттің нөмірі ел жұртты қызықтыра бастайды. Аталғаннан кейін түрлі хабарландырма шыққан уақытында Сапарғали Бегалин өзінің сол жастығын сөгіп, сол жердегі газеттің нөмірін алып, Фатима Ғабитовнаға қолын тапсырған екен.
Ілияс жазықсыз опат болғанымен құлагер даңқы өзіне жеткендей, оның да есімі дүниені дүрілдетіп тыным бермей тұрды. Жүйріктердің өмірі құсас келеді екен. Құлашын жаздырмайтындар да, жолын кесетіндер де әркез қайталанып шыға береді. Бірақ бәрібір шын даңққа ешкім көлеңке түсіре алмады. Өйткені құлагер поэмасы тек жүйріктің тағдырын суреттемеген болатын. Құлагер айтады, қазақтың дейді, қиялының жақсы аты дейді. Қазақтың қиялының жақсы аты. Қазақтың қиялы не? Сонда арман тілегі не? Бұл тағы да сол азаттық, тәуелсіздік. Ілияс Жансүгіровтің шығармашылығы концепциясы, құлагер мынау қазақ армандаған, алаш күрескен ұлттың азаттығы. Ақынның кірсіз атымен шығармалары ақталғаннан кейін халық та ақынын іздей бастайды. Мағжан Ілиястар атылған жоқ, Сібірде көрдік дейтіндер де пайда болды. Кәппай атты немеренісі Ілиясты көрдік дейтіндерге атын түсіп бере салатын болыпты. Тіпті Ілияс 1949 жылы 19 көкекте қайтыс болды деген құжаттар табылған. Бірақ бұл дәлелденбеген сөз еді. Бір анық құжат Ілиястың Алматы маңындағы Жаңалық ауылында өзге алаш арыстарымен бірге жерленгені. Мен Ілиястың әкесі Жансүгірдің тұңғышы Беймағзұм болады. Сол Беймағзұмның баласы Кәппайдың қызымын. Ал Ілияс жаңағы Беймағзұмның інісі болып келеді ғой. Кешкісін бір ауылдың адамдары үйде жинала қалған кезде, мен 5-ші оқимын, есімде Ілиястың бір қалың құлагер деген Жансүгір деген томы шыққан 61-ші жинағы. Соны алып келеді, әкем маған 5-ші класта оқытты, құлагерді оқытты. Үйде пеш болады, сол пештің духовкасын ашып қойып, сонда отырады да маған оқытады. Сонда әкем жылайды. Неге жылайды деп ойлаймын ғой да. Сонда айтады, мынау Ілияс деген менің бауырым болған, атылып кетті кезінде. Халық жау атанып кетті. Ешқандай жазықсыз бір осы ауылда туып өскен қазақтың бір ардақты ұлы еді. Бірақ сол кезде халықтың Ілиясты сондай құрметтеген соншалық оған сенбеген. Сенсе де ұзақ уақыт күткен екен. Әр жерден бәлен тігілген, анау тірекем деген сөздерді естіп, бүкіл халық болып, ауыл болып сол Ілиясты осып жүреді. Содан күндердің күнінде дүркіреп бүкіл ел шулап Ілияс тірі екен, көрген адам бар екен, сөйтіп Фатимаға келіпті. Фатима апамызға үшін сұрапты, келіп тірі екенін айтыпты деп хабар келеді. Соны ауылдан біреу келіп, менің әкеме де ат шауып келіп, ат қойып үшін сұрап келеді екен Жаңалық деген жерге. Ілияс тірі екен, көрген адам бар екен, сөйтіп Алматыға хабар келіпті деген естіп. Содан әкем қуанып, ел жұртын жинап, ағайын туын жинап, сондай мәресіре болып өздерінше той жасайды енді. Сол кезде жаңағы шүйін сұрап келген кісіге папам аттыңызды жіберген екен. Ілияс туралы да аңыз көп тарады. Кейінгі толқын інілері сағынысып айтатын болды. Профессор Бейсенбай Кенжебаев Ілиястың дене мүсініне бет әлпеті сай еді. Ол биік, кең маңдайлы, қою қара қасты, жар қабақты, шүңірек қара көзді, үлкен қыр мұрынды, жазық бетті, сүйір екті қара тор еді. Жүрген кезде Ілияс бірдеңеге құлақ салып келе жатқан тәрізді, басын оң жағына қисайтып, жайбарақат сәл салқам жүретін. Жүрісі дене мүсінімен, дене бітіміне жарасып тұратын деп еске алады. Мұхамеджан Қаратаев, Қажым Жұмалиев, Әуелбек Қоңыратбаевтардың естеліктері де осы сипатқа сыйып тұр. Көзілдірікті сәндік үшін ғана тағып, үнемі мұрт қоймаған ақынның бізге бейтаныс портреті. Ілияс біздің көңілімізде фотосалонға барып түскен фотосымен қалыпты. Ал өмірде көзәйнек тақпағанын осындай естеліктер арқылы білеміз. Ақсу жері ежелден осы жылқыға деген көзқарасы ерекше адамдар. Оның бір көрінісі Ілияс атамыздың құлагер поэмасы. Ал енді құлагерге дейін де, құлагерден кейін де осы Ақсудың жерінде небір тұлпарлар өткен. Ақын Сара мен Біржан Салдың айтысында Ақын Сара апамыздың айтатын сөзі бар. Есімбек қажыға арнып, құлажорғаны бейжін ердеттетіп алдырып жеп, сол құлажорға Пекинге дейін бар, бұның мен Петербурға дейін барған керемет жаңағыдай
спортта үлкен жетістіктерге жеткен ат болған. Одан кейін жаңағы Ілияс атамыз құлагерді жырлағаннан кейін жылқыға деген біздің Ақсу халқының көзқарасы мүлдем өзгеріп, осы жылқыменен бірге тыныстап, бірге жаңағы өмір сүретіндей жағдайға дейін жеттік. Одан кейін талай біздің елде тұлпар пайда болды. Соның бірі 1958 жылы Алматы қаласында өткен Орта Азия республикаларының чемпионатында 16 шақырымнан бірінші орын алған түймебас атты тұлпарымыз. Сол түймебастың жеңісінің 60 жыл толуына орай біз халықтың қаражатына осы ескерткішті тұрғыздық. Иә, бұл енді Ілияс атамыздың осы жылқы малына деген ерекше көзқарасы құлагер арқылы білінсе, оның ұрпақтарының да осы атасының салып кеткен ізіменен келе жатқанын көрсеткіміз келді. Халыққа сол Ілияс атамыздың бір жағы жаңағы құлагерін насихаттаудың тағы бір түрі. Ақталғаннан кейін де арыстардың сүйектері қайда екені белгісіз болған. Тек тәуелсіздік алғаннан кейін 1993 жылы Талғар қаласына қарасты Әли деген мекеннің Диханбай қыстауы деген жерінде сүйектері көмілген анықталды. Арнайы қаралы жиын өтеді. Бұл бүгінгі жаңалық ауылы. Ілиястың ғұмыры аяқталған тұстан құлагердің өмірі басталды. 1936 жылы шыққан Ілияс Жансүгіровтің әйгілі құлагер поэмасы бүгінгі таңда бірнеше тілге аударылды. 2019 жылы неміс жазушысы Герт Хайдернрайх түп нұсқасын неміс тіліне аударды. Ілияс Жансүгіровтің поэмасы Германияда аптасына екі рет радиодан беріледі екен. Мен өзім осы тұсаукесері ұлттық кітапханада Алматы қаласында өтті. Мен өзім кездестім. Сол аударылған нұсқасын музей қорына алдым. Сол кезде ол кісінің айтқаны, мен құлагерді қазақтардан қызғанамын деп бір керемет жаңағы өз пікірін айтты. Құлагер поэмасы ағылшын тіліне аударылды. Оны атақты аудармашы Белинда Кук аударды. Бүгінгі таңда құлагер поэмасы бүкіл әлем оқып жатыр. Және біздің асыл азаматымызды бүкіл әлем мойындады десек артық айтпаспыз. Қыр тұрмысының барша қыры мен сырын жан-жақты терең ашқан, ешқандай көпірме көтермесіз қазақ өмірінің энциклопедиясы деуге тұрарлық кең құлашты құлагер поэтикалық полотнасы тек қана бір қаламгердің елден ерек талантын көрсетіп қоймай, бүкіл ұлттық көркем ойымыздың қуаты мен даму қарқынын таныта алатындай мерейлі биігіміз. Әбіш Кекілбайұлы. Олай болса, осы ақан сері арқылы, оның тұлғасы, бейнесі арқылы Жансүгіров нені көрсеткісі келді. Ондағы негізгі нәрсе бұл жер мәселесі тағы да. 19-шы ғасырдың әсіресе екінші жартысынан бастап, қазақтар арқадағы ең шұрайлы жерінен айырыла бастады. Ал енді мынау Ілияс өз шығармашылығында осы күйді, осы көңіл күйін, осы жағдайды жеткізуге ұмтылыс жасағандығын байқаймыз. Ілияс менің қалам қызметім 1923 жылы басталды дейді. 20 жылға жетер-жетпес шығармашылық ғұмырында ол қазақ әдебиетінің классикіне дейін шарықтап өсті. Жазушы ұйымын өз қолынан тұрғызды. Сол арқылы ұлттық әдебиетіміздің дамуына кең өріс ашты. Ілиястың поэмалары қазақ прозасының дамуына үлкен әсер етті. Мұхтар Әуезов Абай жолы эпопеясын жазарда құлагерден шабыттанса, Әбіш Кекілбайұлының аңыздың ақыр романының түбінде күйші поэмасы жатыр. Ендігі кезеңде де ұлы ақынның мұрасы қазақ әдебиетін биіктерге ылғи шақырып тұратын асқар шың болып қала бермек.